Есет Баданов отан алдындағы әскери борышын өтеп келген соң бірден құтқарушылар қызметіне кірісіпті. 6 жылдан бері ол талай адамның өмірін әртүрлі төтенше жағдайлардан арашалап қалды. Оның есінде қатты сақталып қалған кез 2017 жылдың сәуір айы екен. Ауыл суға кетіп, су ортасында қалып қойған әйел мен оның кішкентай қызын 24 жастағы жігіт арқалап алып шыққан. Қызы мен анасын бір уақытта ажал аузынан арашалап қалған құтқарушы сол кезде бойымда алапат күш қайдан пайда болғанын білмеймін дейді. Ең қиын нәрсе ол жерде алып шығып жатқанда жаңа судың астындағы шұңғырлар пайда болды. Сол шұңғырлардан түсіп көтеріліп сол кезде үстінің тең жарты су болды. Сол қиын. Күн салқын. От пен судың арасында жүріп, талай адамның өмірін сақтап, талай қиындықты басынан өткеретін құтқарушылар бүгін ерекше марапатталды. Бүгінгі күннің қаһармандарының жаны әрдайым қыл үстінде. Ал пандемия кезінде олар қала көшелерін залалсыздандыруға атсалысып жүр. Осы пандемия кезінде ақтөбе студенттер департамент қызметкерлері ерекше қызмет атқарды. Оның ішінде айта кететін болсақ, мынау дезинфекциялық жұмыстарға атсалысты. 3 миллионнан астам осы біздің қаламыздың көшелеріне дезинфекциялық жұмыстарын жүргізді. Соған байланысты біздер жаңа өзіңіз жоғарыда айтып өткендей ел президентінен және Ақтөбе облысы әкімінен бірқатар біздің қызметкерлеріміз осындай марапатқа ие болды. Сонда жұмысқа атсалысқан үшін. Бүгін құтқарушылар саябанда өткен мерекелік шарада 50 құтқарушы төтенше жағдайлар министрлігінің және облыстық департаменттің алғыс хаттарымен марапатталды. Олардың арасында өрт сөндірушілер, жедел әрекет ету бригадасының мамандары, кинологтар да бар. Раушан Сисенбаева, Сергей Калашников, Тәулік.